Египет астанасы Каир қаласының шығысында орналасқан Аш-Шарка провинциясында 5 қабатты үй қирап 5 адам қаза тапты. Тағы 5 адам түрлі деңгейде жарақат алған. Бұл туралы аймақтық азаматтық қорғаныс басқармасы мәлімдеді. Айта кету керек, бұл елде 2 миллионға жуық үй талапқа сай тұрғызылмаған. Сондықтан оларды жою үшін 100 мыңға жуық шешім шығарылды. Алайда осы күнге дейін бұл шешімдердің ешқайсысы құзырлы органдар тарапынан орындалмаған.